Шымшахарда жаздың ең тәтті фестивалі басталды. Арбат саябағында мегаполисте бұрын соңды болмаған Балмұздақ фест жобасы өтіп жатыр. Назира Нарбекова бүгінгі тәтті мерекені естіп, немерелерін арнай алып келіпті. Тіпті осы фестиваль үшін Ташкент қаласынан немеремді шақырттым, дейді әже. Я был пьяный, достарымыздың сторисын көріп. Олар жатыр ма енді? Yeah. Түрлі инстаграм біліп келдім. Инстаграм келіп, ойлайым. Балмұздақ фестке қатысуға жалпы саны 35 кәсіпкер өтінім білдіріпті. Оның 17-сі балмұздақ сатумен айналысатындар болса, ал 18-і келушілерге ыстық тағам түрлері мен тәттілер ұсынады. Перво начинаем. Смесим готовит, туда наливаем, печку разогреваем. Ең алдымен сұйықтықты арнайы құрылғыға құйып, піскенін күтеміз. Дайын болған вафелеге балмұздақты саламыз. Бізде балмұздақтың бірнеше түрі бар. Құлпынай, баблгам, ванильді түрлері бар. Сатып алушының таңдауына қарай дайындап береміз. Фестивальде келушілер арасында түрлі ойындар өткізіп, жеңімпаздарға мәдени тарихи орындарға тегін экскурсия, мейрамханаларға сертификат сыйға беріледі. Жалпы Балмұздақ фестивалін жыл сайын дәстүрлі түрде өткізу жоспарланып отыр, дейді ұйымдастырушылар. Құйылма Балмұздақты жасау үшін алдыменен өзіміздің арнайы цехымыз бар. Сол жақта оны дайындап аламыз біріншіден, одан кейін арнайы автомобильдерменен оны мында жеткіземіз. Жеткізіп алып келгеннен кейін оны арнайы морозильниктерге жайғастырып, оны мына аппараттарымызға құйып, дайын өнімді адамдарға сатамыз. Сұйық балмұздақ, яғни фрезерге бірінші құйылады, иә? Бірінші алдыменен сұйық балмұздақ фрезерге құйылып, өзінің градусы бар, соменен қатырып, өзінің уақытысымен адамдарға ұсынамыз. Мен балмұздақ өтіп көрсем бола ма? Әрине болады. Неден бастаймыз? Арнайы өзінің нелері бар, құйылатын ыдыстары бар, солменен құйылға болады. Сыртынан түрде құрғақ. Ек түрмен де құйуға болады, ортасынан құйсаңыз ек түрмен құйылады. Айландырыз. Жай. Шы. Өзіңіз. Банан және құлпынайдан жасалған балмұздағымыз дайын. Өте әдемі шықты деп ойлаймын бірінші ретке. Дәмін көрсеңіз болады. Сіздің ойыңызша негізі қалай шықты? Жақсы. Бірінші ретке жақсы. Фестивальде басқа да тағам түрлері ұсынылып, кәуап деп пісірілді. Сондай-ақ келушілер үшін аквагрим мен қыш құмыра жасаудан шеберлік сабақтары да өткізілді. Алғаш рет өткізіліп отырған іс-шараның мақсаты қала тұрғындары мен қонақтарына жақсы көңіл күй сыйлау, дейді ұйымдастырушылар. Олар бұл фестиваль кәсіпкерлерге өз өнімін таныстыруға үлкен мүмкіндік екенін айтады. Шымкент тағаммен әйгілі, біздің ауа райымыз өте жақсы. Осыған орай біз мына балмұздақтан да қала тұрғындары және қонақтары дәм ауыз тиіп кетсін деген мақсатта осы іс-шараны ұйымдастырып отырмын. Тағы да бізге ұсыныс келіп жатыр, қаладағы мороженолар өзінің мүмкіндік беруді сұрап жатыр, біз оларға рұқсат бердік, ертең одан да көбейтеміз. Балмұздақ фестке тек қала тұрғындары ғана емес, шетелдік қонақтар да келіпті. Катар елінің азаматы Абдул-Азиз Қазақстанға жасаған іссапарының Шымкенттің туған күнімен тұспа-тұс келгеніне ерекше қуанғанын, мұндай фестивальге алғаш рет қатысып отырғанын айтты. Бұл менің Қазақстанға алғаш келуім. Маған халықтың қонақжайлығы қатты ұнады. Табиғаты да өте тамаша. Мен Шымкентке қала күніне тұспа-тұс келген екенмін. Мұны білгенде қатты қуандым. Бүгін ерекше фестивальге келіп отырмын. Мұндағы бағалар біздің елімізге қарағанда әлдеқайда арзан екен. Шымкент тұрғындарын қала күні мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Қала әрқашан дамып гүлдене берсін. Екі күн бойы өтетін фестиваль күндізгі 11-ден кешкі 20:00-ге дейін жалғасады. Мұнда тек тіске басарлар ғана ұсынылып қоймай, келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлау үшін концерттік бағдарлама да ұйымдастырылған.
күніне арналған мерекелік іс-шаралар шаһардың бірнеше жерінде өтіп жатыр. Мәселен, Абай саябағында отбасы фест байқауына 15 жанұя қатысып, үлгілі отбасын анықтады. Бірнеше кезеңнен тұратын фестиваль жеңімпаздары қаржылай сыйлыққа ие болды. Бізде енді іс-шараларға байланысты дайындық аздау болды, бірақ дегенмен барымыз саламыз, біраз жарыстарға қатысқанбыз бұрын. Негізі өзіміз туған жеріміз Қызылорда, сол ауылда тұратын кезде бір-екі мәрте қатысқанбыз, бірақ арас көп болды, бүйтіп отбасымызбен жарысқа қатыспағалы. Шамалы қобалжу бар, қорқыныш бар. Әрине. Ал мегаполистің туған күніне арналған іс-шаралар легі мерекелік концертпен жалғасады. Гүлдана Дәурен, Дауран Абдиев, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.